Армысыздар, Ақмолада жасалған бағдарламасының тұрақты көрермендері, бүгін біз сіздермен Макинск қаласындағы газды блок өндіретін жалтырта сауытының жұмыс барысымен, еңбек адамдарымен және отандық өнімнің жасалу жолдарымен танысатын боламыз. Газды блок қазіргі заманға әмбебап құрылыс материалы, бүтіндей бір ірі кешенді құрылыстың міндетін тиімді сәтті шешеді. Газды бетонды блоктар түрлі өлшемдегі ғимараттарды салуға, сондай-ақ қала сыртындағы шағын үйлер мен аспан тірегін зәулім үйлер құрылысымен демалыс және сауда орындарының каркасының негіздеріне салуға көмектеседі. Жалтыр тас зауыты 2020 жылы іске қосылған. Сол жылы елдегі ахуалға қарамастан кәсіпорын табысты жұмыс істеп келеді. Бүгінде жылына 50 мың тонна текше дайын өнім шығаруға қауқарлы. Производство достаточно сложное, ввиду того, что здесь присутствуют химические процессы. Өндірісті іске қосу айтарлықтай күрделі. Бұл жерде күрделі химиялық процестер жүреді. Ал елімізде жоғары деңгейдегі технолог мамандар тапшы. Оларды оқытатын жер жоқ. Сондықтан біз көршілес жатқан Ресей елінен маман алдыртуымыз керек. Я болмаса өзіміз оқытуымыз керек. Газды блоктарды өндіретін зауыт ашқысы келген ел азаматтары көп. Бірақ та мамандардың жетіспегендігінен ойларынан айнып қалады. Ал ашқандардың басын көпшілігі жабылып қалған зауыттар да бар. Біз тәуекелдеп газды блоктардың жасалу жолын алып, кәсіпорын жұмысын бастап кеттік. 2 жылдың ішінде тәжірибе жинап, біраз жұмыс істедік. Қазір бұрынғыдай қуаттылықта өнім шығармасақ та, жұмысымызды тоқтатқан емеспіз. Астана қаласында орналасқан газды блок шығаратын зауыт сол қаланың құрылыс жұмыстарын толық қамтамасыз етуде. Сондықтан біз өзге облыстардан жаңа тұтынушылармен келісім жасауға тырысудамыз. Бірінші кезекте біз Көкшетау қаласы мен Астана Петропавловск тас жолынан шекара маңындағы елді мекендерге қажетті құрылыс материалдарын тасымалдаймыз. Қостанай қаласында өрт болған кезде ауқымды құрылыс жұмыстары басталып кеткен еді. Сол кезде біздің зауыт газды блоктарды жеткізді. Щучинск қаласы мен Бурабай ауданына қарасты елді мекендерді құрылыс материалдарымен толық қамтамасыз етеміз. Қазірде Бурабайда 350-ге жуық коттедж қалашығы салынуда. Қазіргі таңда 30 коттедж салынды. Олар біздің материалдардан салынған. Одан бөлек, Щучинск қаласында спорт кешенінің құрылысы жүріп жатыр. Қазір біз құрылыс материалдарын тасымалдау бойынша тұтынушылар шеңберін кеңейтудеміз. Материалдың 85%-ын газды көбік құрайды. Газды блок судан, әктәс, цемент және кварц құмынан жасалады. Барлық құрам өлшеммен өтеді. Газобетон қорытпалы бұлғағышта қамыр жасалып, ол барынша ұқыпты рецептілік компоненттермен араластырылады. Судан соң алюминий ұнтағы қосылып, реакцияға түседі. Основное сырье наполнитель у нас является песок кварцевый. Негізгі шикізат кварц құмы. Ол ылғалды тарту сатысынан өтеді. Біз оны белгілі бір тығыздықпен өлшеп аламыз. Кейін құм басқа элементтермен араластыру үшін келесі бөлімге өтеді. Алхимиялық қоспалар жүргізілгеннен кейін шикізаттар арнайы формаға құйылып, камераға орналастырылады. Айта кетейік, жалтыр тас зауыты қалдықсыз өндіріс болып табылады. Газоблок алдын ала белгілі бір кондицияға жеткен кезде сымды кескішпен біркелкі келмеген жерлерін кесіп тіледі де қайта өңдеуге жіберіледі. Қалған массанында блоктарға теңдей кетіп бөледі. Алынған өнім автоклавта жылу сіңіріліп өңделеді. Одан соң арнайы фрезерлік машина көмегімен есептеледі. Қорытынды кезеңде жұмысшылар фасадтық қабатына түсу жұмыстарын жүргізеді.
прошедший мокрый помол песок дальше транспортируется на хранилище. Өңдеуден өткен құм қоймаға тасымалданады. Содан кейін арнайы формаларға құйып келесі кешенге өтеді. Онда белгілі бір пропорцияларда қалған құрамдас бөліктермен араласады. Содан кейін олар біршама уақыт араластырылып, қалыпқа қосылады. Дайындалған форма температуралық пісу камерасына түседі. Олар сонда 3-4 сағат тұрады. Пісу нәтижесінде пішін көтеріліп, кесуге жіберіледі. Автоклавты өңдеулі кезеңде газоблок одан сайын жетіліп, мұғымдана түседі. Бөлінген қаптағы газоблоктар арнай автоклав камераларына орналастырылады. Одан соң жоғары қысымды қаныққан су буымен бір тәулік бойы өңделеді. Зауыт үш қыздыру камераларымен жарақталған. Бір камераның сыйымдылығы 60 тоннаға дейін жетеді. Жақта шикізатты кіргізіп, пешке соғы қыздырып, құрғатып шығарамыз пештен. 200 температура, 12 атмосфер давлениемен. Ұстайтын уақыты 12 сағат. Бізден дайын не шығады, заттар шығады, старетілдік, газоблок. Бір массивінің өзі 2 тонна болады, кеті 20 тонна кірет пештен, кішкенен со 20 тоннадай шығады. Уже кептір, сухой продукт. Осы аппаратураны бақылап отырамыз. Міне, қазірімді 200 атмосфер давлениемен 2 пештен. Пока бір пештен қаладан шығардық уже таңертең. Екіні почти 60 тоннадан шығып тұрады. Екер үш пештен, сонсоң продукция шығады бізде. Продукция жақсы, жұмыс жақсы, найт өзімі. Келгеніме үш жыл болды үш істеп атқаныма. Ответсіфеде жұмыс саңы. Жұмыс жұмыс ішінде саңы ответсіф жұмыс осы болады. Потому что көп жауап кершілік көп болады мойнында. Зауыт екі ауысымда жұмыс істейді. Бүгінде кәсіпорында 50-ден астам жұмысшы еңбек етуде. Сондай-ақ зауыт басшылығы кәсіпорынның қуаттылығын арттыруға ниетті. Думаем, все-таки в этом году мы опять-таки запустим полноценную мощностябную и будем уже работать. Биыл біз тағы да толық қуаттылыққа көшеміз. Қазір шикізатты артығымен дайындауға кірістік. Ең қажетті шикізат – кварц құмы. Астрахан ауданынан тасымалдаймыз. 600 тонна шикізатты сақтауға арналған 6 арнайы құты дайындадық. Бұл біздің шамамен 2,5 ай өздіксіз жұмыс істеуімізге мүмкіндік береді. Ал жаз мезгілінде цемент мәселесі туындайды. Соңғы 2 жылда бұл өзекті мәселеге айналған. Оған қоса проблемалық құрамдас бөлігі Әктас. Біз оны Павлодар облысынан сатып аламыз. Жақын арадағы жеткізушілер Ақтөбе немесе Қызылорда қалаларында орналасқан. Бірақ бұл тым ұзақ жол. Сондықтан біз шикізатты сақтауға арналған құты құрдық. Бұл бізге құрылыс жұмыстары қызу жүріп жатқан кезде жұмысты тоқтатпауға мүмкіндік береді. Алдын ала жасалған дайындық жұмыстары біздің қуаттылығымызды арттыруға мүмкіндік береді. Газды блок ұзаққа төзімді, өртке және экологиялық тұрғыдан қауіпсіз, жылуды сақтау сипаттамасы жоғары, аз ғана үлес салмағы бар. Түрлі өңдеулерге ыңғайлы құрылыс материалы, аталған материалдан құрылыс жүргізуде еш қиындық тудырмайды. Арнайы құрылыс жүргізу білімі жоқ азаматты өз қолынан шағын қабатты үйді немесе қандай да бір құрылысты ешкімнің көмегінсіз өзі тұрғыза береді. Осы материалдан құрылыс жүргізу шығынды азайтады. Бөлме аралық қабырғалар мен қабырғаларды қалаудағы түрлі құрылыс операцияларды оңайлатады. Ең бастысы құрылысқа кететін шығын мен уақытты қысқартады. Газ блоктарының бірнеше түрін өндіретін Жалтыртас зауытының жылдық қуаттылығы 50 мың тонна текше. Ақмола облысының көптеген өңірлерін дәл осы құрылыс материалдарымен қамтамасыз етіп отыр. Макинск қаласының тұрғындары да жұмыспен қамтылған. Бүгін сіздермен болған мен Риза Гүлшаменова, келесі бағдарламаға дейін сау болыңыздар.